Халықаралық Еуразиялық телевизия және радио академиясының арнайы дипломымен белгілі журналист Қайрат Сақ марапатталды. Бұл сыйды профессор Кипрос Мажейка тапсырды. Әйгілі тележурналист Кипрос Мажейка Еуразия ұлттық университетінің студенттеріне журналист мамандығының қырсырын меңгеруді үйретуде. Шеберлік сыныбы әлемдік және отандық масс-медианың өзекті мәселелері мен даму болашағы деген айдармен 5 тақырып аясында өткізіледі. Болашақ журналистерге 15 күн ішінде шетелдік жаңалықтар қызметінің тәжірибесі, өңірлік принт-медиа мен интернет телеарна мен радио журналистиканың даму бағыттары, бұқаралық ақпарат құралдарының ерекшеліктері, сондай-ақ түсірілім мен сұхбат алу тәртібі терең түсіндіріледі. Кипрос Мажейка 30 жыл бойы Ресей телевизиясында еңбек еткен әйгілі тележурналист. Жұмысын қарапайым редакторлықтан бастап, бірқатар лауазым иесі атанып, мемлекеттік кеңесші деңгейіне дейін көтерілген журналист қазір оқытушылық қызметте. Ол өзін мәңгі студент санайды. Очень приятно, что я приглашен. Мен осы шеберлік сыныптарын өткізуге шақырылғаныма өте қуаныштымын. Қазақ студенттерінің белсенділігі мен білімпаздығына тәнтімін. Олардың кәсіби шебер, білікті журналистер болатынына сенемін. Жалпы қазақ журналистикасының дамуын жоғары бағалаймын. Профессиональные, хорошие, грамотные.